Саламатсыз курметтүү студенттер, бүгүнкү дарс сабагынын такырыбы апплиттер. Жоспар боюнча карастырылатын сурактар апплиттер, апплит адистери, апплит кетирлендирүү эрежелер, апплит мисалдары. Java тили апплиттер курууга мүмкүндүк береди. Java'nın негизги жетиштиги болуп, желилик ортада, мисалы интернетте программалоо мүмкүндүгү болуп саналат. Бул башка программалоо ортосунда браузерде жумуш жасайтын программалар. Апплиттер жогору деңгээлдеги терезелерди кажет этпейди, аларга браузер терезеси кызмет этеди. Алар Java виртуал машиналарын жүктемейди, аларды браузер жүктейди. Java виртуал машиналарды апплитти орундоо үчүн өзү жүктейди. Бұған дейін міндетті түрде main әдісі қатысқан бағдарламаларды қарастырдық. Мұндай бағдарламалар операциялық жүйе басқарумен виртуалды Java машинамен орындалады, бірақ Java көмегімен басқа текті бағдарламалар да құруға болады. Мұндай бағдарламалар апплиттер деп аталады, серверде болады, тұтынушы арқылы ғаламтор арқылы жүктеледі және браузер басқаруында орындалады. Ресми көзқарас тұрғысынан апплит панель түрінде болады. Мұнда белгілі бір сызба бойынша өзара әрекеттесетін әртүрлі құраушылар орналасуы мүмкін. Апплиттердің маңызды ерекшеліктері main әдістің болмауы. Басқа да ерекшеліктері бар, оларға апплиттерді конструктор қолданылуының тиімсіздігін айтуға болады. Олардың орнына int әдісі қолданылады. Бұл әдіс апплит жүктелуінен кейін бір рет орындалады. Әдіс нәтиже қайтармайды және апплит классынан беріледі. Негізінде апплит құру үшін апплит классын кеңейтетін класс құру керек. Бұл кезде int әдісінен басқа destroy әдісін апплит жұмысының аяқталуынан кейін орындалады. Stop әдісі апплит экранынан шығарылған жағдайда орындалады. Бұл әдістерді қайта анықтау қажеті жоқ. Қосымшаның апплитке түрлендіру ережелері қолданушыға қатысты барлық енгізу шығару операциялары AWT пакетінің көмегімен құрылған интерфейс арқылы өтуін қамтамасыз ету. Мысалы, gdrawstring пароль енгіз, онда он программаны тоқтатуға арналған барлық құралдарды өшіреді. Апплит пакетін импорттау негізгі терезеде фреймнің орнына апплит классын кеңейту. Класс конструкторын бір рет инициализациялау үшін апплит классымен шақырылатын қайта анықталған int әдісімен ауыстыру керек. Программадан main әдісін өшіру, апплит пакеті терезе құру, оның өлшемін көрінуін тағайындау сияқты оның функцияларын өзіне алады. Бұл апплиттің классының файлына сілтемеден тұратын HTML файл құру немесе тег деп аталатын HTML нұсқауларды дайын параққа қосу. Апплит дегеніміз бұл веб-бетке енгізуге болатын Java бағдарламасы. Ол веб шолғыш ішінде жұмыс істейді және клиент жағында жұмыс жасайды. Апплит HTML параққа апплит немесе объект тег арқылы енгізіліп веб-серверде орналастырылады. Апплиттер веб-сайтты динамикалық және қызықты ету үшін қолданылады. Апплиттер ерекше орындалады. Апплит браузер басқаруында орындалғандықтан тікелей апплиттен басқа браузер керек. Браузер гипермәтінді белгісі болатын файлдарды қарайды. Осылай белгіленген мәтін тіктерден тұратындығы белгілі. Олар нақты түрде немесе форматта мәтін шығару бойынша браузер үшін нұсқаулықтар болып табылады. HTML құжатқа апплит орындау үшін нұсқаулық қосу мақсатында апплит тегін қолданылады. Бұл тегте код параметр үшін апплиттің компиляцияланған файлы көрсетіледі. Кеңейтілу класс болып табылатын файл. Апплиттер жұмысын түсіну үшін гипермәтінді құжат тектерден тұратын білу керек. Әдетте тектер ашылатын және жабылатын тектерде жұптармен қолданылады. Жабушы тегі кері қисық сызық символынан тұрады. Мысалы, HTML тегінің ашушы тегі жабушы тегі сай келеді. HTML құжатының құрамы осы тектер арасында орналасады. HTML құжатының әртүрлі блоктарын басқа да тектер бөледі. Осылайша құжат атауы хит және ашылатын және жабылатын тектердің арасында орналасады. Өз кезегінде беттің атауы титл ашылатын жабылатын тектерде болады. Беттің негізгі құрамы боди тектерінің арасында болады. Тектердің көбісі параметрлерден тұруы мүмкін. Параметрлер идентификатордан кейін бұрыштық жақша алдында көрсетіледі. Параметрді анықтау әдісі келесідей: параметр атауы мен теңдік белгісінің мәні. Мысалы, апплит тегі код деген параметрінде біздер ашылатын апплиттік файлды белгілеп тұрмыз. Java апплиттер бұл платформа тәуелсіз бағдарламалар үлкен емес. HTML құжат браузерімен контексте өңделу орындалады. Мұндай бағдарламалар көмегімен статистикалық құжатқа динамикалық ақпаратты қосады. Мысалы, аудио, видео, электронды кестелер және мәлімет негізіне және тағы басқалар.
HTML құжат сияқты Java аппликтер веб серверде сақталады және HTTP хаттамасы бойынша жергілікті желіге веб клиентпен жүктеледі. Рахмет назарларыңызға.